Саламатсыздарбы окуучулар? Бүгүнкү сабактын такырыбы допту алып жүрүү, допту тартып алуу тәсилдери, арнайы дене жаттыгуулары. Сабактын максаты дене жаттыгууларынын сапасын жакшыртуу максатында баламалуу эрежелер менен курулумдук адистерин багалоо жана түшүндүрүү. Допту алып жүрүү эрежеси. Футболду 11 оюнчудан куралган 2 команда ойнойду. Oyunun uzaklığı %60 nemesi 110 da 75 metre болатын тік төртбұрышты алаңда өткізіледі. Алаңда допқа қол тигізуге тыйым салынады. Ойынның ұзақтығы әрқайсысы ойыншылардың саны мен жасына байланысты әртүрлі болады. Техника элементтері. Допты тебудің мынандай әдіс тәсілдері бар. Табанның ішкі қырымен тебу, табанның сыртқы қырымен тебу, аяқтың үстімен және үстіңгі ішкі сыртқы жанымен тебу, аяқтың ұшымен тебу, өкшемен тебу. Ал оқушылар, енді кері байланыс сұрақтарына жауап беру керек. Жарайсыңдар оқушылар. Рефлексия. Нені үйрендіңіз, нені үйрене алмадыңдар, келешекте нені білгілерің келеді. Жарайсыңдар оқушылар. Сабақ аяқталды. Сау болыңдар оқушылар.